бүгін. Бес баламен далаға қалады. Сол кезде айналасындағы бүкіл жұрт жиналып үй салып береді. Бұрынғы жанып кеткен үйіме барғанда екі есе үлкен. Бүкіл ауылдың кішкентай оқушы баласына деген көмектесті. Содан бері ауылда осы дәстүр жалғасып келе жатыр. Қазір алты үй салып бітірдік. Осындай жігіттер тұрғанда, ауылымның адамдары тұрғанда мен қорыққан жоқпын. Бәрі алақанына салып мені 40 күн дегенде үйіме кіргізді. Адамгершілік бар жерде ағайындық бар, ағайындық бар жерде асар бар, ал асар бар жерде қазақ бар. Айтуға оңай.